тақырыбымызды әрі қарай жалғастырамыз. Біз қарастырып отырған тақырыбы жарық поляризациясы және жарық дисперсиясы. Соның ішінде жарық поляризациясын айту барысында осы алдыңғы бөлігінде біз анализатор, поляризатор деген құрылғыларды айта кеттік және де бүрістер заңын түсіндіру барысында тоқталып өткен болатынбыз. Жалпы шағылған сәуленің толық поляризациялануы кезінде түсу бұрышы толық поляризациялану бұрышы деп аталады деп айтып кеттік. Осыған қарап мынандай қорытынды жасаймыз. Яғни жарықтың поляризациялану бұрышының тангенсі, поляризация тангенсінің бұрышы шағылатын ортаның сыну көрсеткішіне тең болады. Яғни тангенс фи брюстер бұрышы тең n2:1. Яғни да брюстер бұрышы мынау біз шағылатын ортаның сыну көрсеткіші болып табылады. Жалпы шағылған сәуленің толық поляризациялану кезіндегі бұрыш ол брюстер бұрышы деп аталады, немесе толық поляризациялану бұрышы деп аталады. Бұл формула брюстер заңы деп аталады. Яғни кез келген заттардың сыну көрсеткіштерін анықтау үшін пайдаланылады. Сонымен қоса шағылған сәуле әр уақытта өзінің түсу жазықтығына поляризацияланады екен. Мальвус заңы, яғни бұл жалпы жарықтың таралу кезіндегі қарқындылығының өзгерісіне байланысты сипатталады. Яғни бұндағы и тең иналеу козинус квадрат фи, бұл и және иналеу жарықтың қарқындылығы, фи дегеніміз тек бір жазықты мен поляризация арасындағы бұрышты сипаттап береді. Жалпы осыдан кейін біздің қарастыратынымыз жарық сәулесінің қосарларына сынуы. Жалпы табиғатта болсын және техникада болсын өзіне түскен жарық сәулелері қосарландыратын көрсетін кристалдар кездесетін болады. Егер осындай кристалдар арқылы бір затты көретін болсақ, жалпы мына суреттерді қарай отырып айтайық, көретін болсақ, онда оның қосарланған кескінін байқа болады. Бұл құбылысты бірінші рет 1647 жылы дат ғалымы ашқан болатын, яғни ол исланд шпатын зерттеудің нәтижесінде ашқан болатын. Сондықтан мұндай құбылысты жарық сәулелерінің қосарларын сынуы деп атайды. Осындай қасиеттер бар кристалдар қосарландырып сындырушы делінеді. Кристалдың негізгі оптикалық өсінің санына байланысты олар бір немесе екі осьті болып бөлінеді екен. Мына суретте екі осьті болып бөлінеді екен. Бір осьті кристалл тобына исланд шпаты, кварц, турмалин жатады. Бірақ турмалин кристалының сыртына бір ғана сәуле шығады, өйткені екінші сәуле турмалиннің, мына турмалиннің ішінде толығымен жұтылып қалады екен. Сәуленің қосарланып сынуын зерттеу үшін исланд шпатын қарастырайық. Мына суретте қарай айтайық, ол үшін ол жұмсақ мөлдір минерал, гипс, слюда, топаз сияқты кристалдар екі осьті кристалдар тобына жатады. Кристалл түскен сәуле мен түскен сәуле нүктеден оптикалық өсі арқылы өтетін жазықтық кристалдың бас қимасы немесе бас жазықтығы деп аталатын болады мына екі аралық. Исланд шпатын кристалының сыртқы бетіне перпендикуляр бағытта түскен монохромат сәуле сынып екі сәулеге жіктеледі. Мына түскен сәуле міне екі сәулеге жіктеліп тұр. Олардың біреуі кристалл ішінде бағытын өзгертпейді. Міне, бағытын өзгертпейді, кристалдың ішінде бағытын өзгертпейді. Бағыты жазық бетке тік түскен кәдімгі сәуленің бағытындай болады. Сондықтан бұл сәуле кәдімгі сәуле деп аталады. Міне, алғашқы бірінші сәуле кәдімгі сәуле деп аталады. Ал екінші бағытты өзгереді. Міне, түскен сәуле бағытын өзгертіп кетті. Міне, бұл өткен кезде бас оптикалық өсінің өзгереді. Сондықтан ол өзгеше сәуле болып қарастырылады. Өзгеше сәуле исланд шпатынан шыққанда сынады, ал кәдімгі сәулелер параллель болып таралады. Зерттеудің нәтижелі бір сәулелердің, бұл сәулелердің екеуінің де толық поляризацияланғанын көрсетеді. Кәдімгі сәуле кристалдың бас қимасында, өзгеше сәуле бас қимаға перпендикуляр жазықта поляризацияланған болады. Және де өзгеше сәуленің осы кристалдың ішінде әр бағытта таралу жылдамдығы түрліше болады. Оны мына суреттен де байқауымызға болады. Ал кәдімгі сәуле барлық жаққа бірдей жылдамдықпен таралады. Сонымен қатар исланд шпатының өзгеше сәулеге тән сыну көрсеткіші кәдімгі сәулеге сыну көрсеткішінен артпайтын болады. Яғни сәуленің қосарлана сынуы мөлдір кристалдардың жарық шоғын екіге бөлу қабілеттігін айтады екен. Біз жаңа анықтама ретінде жазып айтып кеттік. Және жалпы бұл осы сәуле жолына қойылған шпатынан шыққан, яғни сәулелер монохромат сәуленің есебінен екіге бөлінеді.
алғашқысы бұл кәдімгі сәуле, екіншісі бөгде сәуле. Бөгде сәуле әртүрлі бағытта, әртүрлі жылдамдықпен тарайды, ал кәдімгі сәуле ол өзінің таралу бағытындағы жылдамдығын өзгертпейді. Яғни бұл сәуленің қосарлананы сонуы. Жалпы сонда бағытын өзгертетін сәуле өзгеше сәуле, яғни болмаса бөгде сәуле дейді, ал бағытын өзгертпейтін сәулені кәдімгі сәуле деп айтайтын боламыз. Жалпы осыған қатысты айтатын болсақ, жалпы табиғи жарық айнысаптыр ортаға, мысалы, Исланд шпат кристалынан оптикалық өзіне қандай да белгілі бір бұрышпен түссе, онда қосарланып сәуле сыну орындалады екен. Осыған байта Николь призмасы дейміз. Николь призмасы көпке танымал, екті призмалардың бірі ерекше сәулені өткізеді. Исланд шпатынан жасалады, арнаулы жазық бойымен екіге бөлінеді. Канада зым-зымы арқылы бір-біріне қайтадан жапсылған мөлдір түсті кальцит кристалынан тұрады екен. Осы айтылған құбылысты пайдаланып, табиғи жарықтың жазықты поляризацияланған жарықты айналдыру үшін поляроид, яғни Николь призмасы қолданады. Николь призмасын түсіндіру барысында поляроид туралы жоғарыда айтқан болатынбыз. Енді Николь призмасы туралы бір-екі ауыз сөзбен айтатын болсақ, жарық Исланд шпатына кристалынан түсіп, қосарланып сынғанда пайда болатын кәдімгі және өзгеше сәулелердің әрқайсына толық поляризацияланған сәулелер болғандықтан Исланд шпатының кристалын әрі поляризатор, әрі анализатор ретінде пайдалану болады. Яғни бұны және анализатор, және поляризатор түрінде пайдалануға болады екен. Олай болса, Исланд шпат кристалынан екі түрлі, әртүрлі поляризация призмалары жасалады. Осындай призмалардың бір түрі Николь призмасы деп аталады. Николь призмасының бір артықшылығы, ішіне түскен жарықтың түсі өзгермейді, бірақ екі призма жабыстырылған Канада бальзамынан ультракүлгінділер сәулелер өте алмайды. Сондықтан Николь призмасынан тек толық поляризацияланған көрінетін жарық алушын үшін ғана пайдаланады. Егер Николь призмасының көмегімен поляризацияланған жарық алынатын болса, ол поляризатор, ал поляризацияланған жарық электр векторының белгілі бағытын анықтайтын болса, ол анализатор қызметін атқарып береді. Жалпы біздегі осы бөлігінде қарастырған сұрағымыз бірістер заңы және жарықтың қосарлана сынуы және Николь призмасы туралы айтқан болатынбыз. Келесі бөлігін ары қарай жалғастырамыз.